Армардақта ғайын, қайырлы күн жайық жұртшылығы. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазда күншуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Пахман. Жаңа апта жағымды жаңалыққа, шуақты сәттерге, керемет мүмкіндіктерге толы болсын, күніңіз берекелі болсын деген ізгі тілекпен біз кезекті әуезді. Әңге берейік, құрметті көрермен, төл арна қосулы болсын. Сүйдім мен неге кен өзім білмей Сарыласы баспандағы ай жұлдыз бен Түнім мен сен ойлаймын көзім ділмей Сарыласы баспандағы ай жұлдыз бен Түнім мен сен ойлаймын көзім ділмей Нұр шашып бүгін маған жұлдыздар жымылдаған Келші жаным, айтылмас сенсіз әнім, қолыма қоншы бағам. Нұр шашып бүгін маған, жұлдыздар жымыңдаған, ұйқымды түнірлаған. Аңсатпай келші жаным, айтылмас сенсіз әнім, қолыма қоншы бағам. Келмейді бір өзіңсіз таң атырғым. Ай жүзін арайланып таратуды Жаным ау сенің мөлдір жанарыңды Іздеймін аспанынан қара түннің Жаным ау сенің мөлдір жанарыңды Іздеймін аспанынан қара түннің Нұр шашып бүгін маған жұлдыздар жымыңдаған Ұйқымды түнірлаған Аңсатпай келші жаным, айтылмас сенсіз әнім, қолыма қоншы бағым. Нұр шашып бүгін маған, жұлдыздар жымыңдаған, ұйқымды түнірлаған. Аңсатпай келші жаным, айтылмас сенсіз әнім, қолыма қоншы бағым. Жұлдыздар жымыңдаған ұйқымды түн ұрлаған Аңсатпай келші жаным айтылмас сенсіз әнім қолыма қоншы бағым Нұр шашып бүгін маған жұлдыздар жымыңдаған ұйқымды түн ұрлаған Аңсатпай келші жаным айтылмас сенсіз әнім қолыма қоншы бағым Құрметті көрермен, ұлы ақын Шәкәрім Құдайберді ұлының 165 жылдығына орай Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасының ұйымдастыруымен Шәкәрім оқулары атты республикалық байқау өтті. Шәкәрім ақынның шығармашылығын насихаттау бағытында оздырылған шарада Батыс Қазақстанды оқушы жүлдемен оралды. Ендіше аталмыш байқау жөнінде бүгінгі студия қонақтары сіздерге толық мағлұмат беретін болады. Күншуақ хабарына келген құрметті меймандарымызбен сіздерді таныстыра кетейін. Хамзина Гүлназ Мұхамбетқызы, Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасының ұйымдастырушысы. Қош келдіңіз. Сонымен қатар бүгін біздің студиямызда нөмірі 41-ші мектеп-лицейінің қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімі Қуанышқалиева Гүлдария Ермекқызы. Қош келдіңіз. Сонымен қатар осы бір аталмыш байқауда екінші орын егері атанған нөмірі 41-ші мектеп-лицейдің 6-шы сынып оқушысы Әміртай Аяру Ерланқызы. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгін күншуақ хабарына келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздерді жүлдемен шын жүректен құттықтаймыз. Шәкіртіңіздің жетістіктері көп болсын деп тілек білдіргіміз келеді. Ең алдымен сөзді сізге берсек, енді жалпы осы бір Шәкәрім Құдайберді ұлының 165 жылдығына орамай
оздырылған керемет байқау, ең алдымен аудандық кезең өтті, я, облыстық, қалалық, содан кейін сіздер республикаға жолдама алдыңыздар. Жалпы кеңірек өзіңіз толықтыра кетсеңіз, талаптары қандай болды, жалпы шәкіртке қандай талап қойды, ерекшеліктері қандай болды бұл жолға байқаудың? Енді біз Хамзе Сенжамат облыстық балалар және жастар кітапханасы, жалпы облыстағы барлық кітапханалар бізге Қазақстан Республикасының академик ұлттық кітапханасы жетекшілік етеді. Біздің бас кітапханамыз ретінде бізге осы қаңтар айының соңғы күндері бізге ресми хатпен шәкәрім оқуларының ережесі келді. Сол ереже бойынша біздер жұмысты бастап кеттік. Яғни ресми хаттар арқылы аудандарға тараттық, ереже талаптарға сай қатысуларын одан кейін қалалық байқау және ең соңғы шешімін беретін облыстық кезен біздің кітапхана аясында оздырылды. Бұл меніңше кітапхана ретінде өте бір ерекше жаңағы қатысушыларымызға қатаңдау талаптар қойылған, жас ерекшелігі де ескерілсе де өте 5-ші, 6-ші, 7-ші, 8-ші сыныптар арасында өтті. Оның да бір себебі бар екен, біздерден басында қобалжыдық, балалар үшін, оқырмандарымыз үшін 20 өлеңді жатқа айту, жаңа 5 оқитын, 6 оқитын оқушыға оның жаңа кезгілген жерінде тоқтатып, мүдірмей жалғастырып кету, келесі қатысушының одан кейін ондағы сол өз дәуіріндегі өмір сүрген ұлы ақынның сол кезде қолданған архаизм, яғни ескі сөздерді оның талдау балаға ол әрине оңай емес. Бұл жерде әрине ұстаздардың үлкен еңбегі зор. Бірақ та бәрі де ережемен жақсы танысты. Біздің жалпы Батыс Қазақстан облысы бойынша 97 оқушы қатысты барлығы. Ол да үлкен жақсы жетістік. Оның ішінен жаңа 11-і біздің облысты байқау кезеңі келді, қалалық кезеңінен 3 оқушымыз біздің қатысты. Енді осы Астана қаласынан бас қаламызға барлық осы Батыс Қазақстан облысынан барлық жаңа ереже талаптарына сай мүдірмей орындап шыққан 6-шы наурыз күні Zoom платформасы арқылы тікелей сол бас қаланың ұлттық кітапхананың ұйымдастыруымен өткен әділ қазылардың алдына Zoom платформасы арқылы шығып, жаңа бестікке іліккен ол әрине біздің оқырман, біздің Батыс Қазақстан облысынан шыққан нөмір 40-ші лицейдің оқушысы Айару. Өте риза болдық. Мен тағы да айтқым кеткім келеді, жалпы ұстаздың еңбегін өте біз қатты бағалаймыз. Әр оқушыдағы кішкентай жаңағы сәулені шоққа айналдырып, оны отқа айналдырып, баланың қабілетін егжей-тегжейлі зерттеп, зерделейтін әрине оны күнде айналысатын ұстазы. Әсіресе баса айтқым келеді, ол тіл, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің ұстаздары жақсы айналысты. Өз нәтижесін берді. Бұл жерде айырудың жеңісі, жемісі, ол ұстаздың да жемісі. Сол мектебінің мәртебесін, бүкіл Батыс Қазақстан облысының мәртебесін көтерді. Біз айырумен мақтанамыз. Айырудың ұстаздары бар. Осындай белсенді ұстазбен біз мақтанамыз және мақтаймыз. Себебі үлкен еңбек бұл жерде. Үлкен екі ата-ана мен оқушының арасында, ұстазбен арасында керемет бір үндестік бар. Үйден ата-анасы жаңа қолдау көрсетсе, мектепке келгенде сол тақырыптың ашылуына әрбір ақынның барлық өлеңдерді түсінуге ашылуға оның ұстаздың еңбегі зор. Сол жерде Гүлдария Ермекқызын өте белсенді ұстаз. Барлық біз ұйымдастырған әртүрлі тақырыптағы, әртүрлі форматтағы айтулы ақындарымыздың мүшәйраларының жүлдері орындар міндетті түрде алады. Енді жалғыз бұл мектеп емес, басқа да мектептер бар. Соның ішінде мен бұл мектепті баса айтқым келеді. Тығыз байланыста, шығармашылық байланыс, айыруда белсенді оқырман деп айтуға болады. Қайта-қайта хабарласып, телефон арқылы жаңа материалдарымен түсіріп, сондай бір ол енді сирек бар ғой, енді бірақ та енді Гүлдария Ермекқызындай ұстаз енді сирек деп мен айта аламын.
Бәрекелді. Меніңше Гүлдария Ермекқызы, өзіңіз жалғастыра кетіңіз. Енді шындығында шәкірттің жеңісі, ұстаздың жемісі деп жатыр ғой. Ең алдымен енді бұл байқау жөнінде естігенде дайындық өте бір жақсы деңгейде өткен шығар. Өзіңіз жақсы білесіз. Жалпы тек қана өлеңді құр жаттап қоймай, баланың бойына оны сіңіре білу де еңбек. Жалпы дайындық барысы жөнінде өзіңіз айта кетсеңіз. Қайырлы күн. Бізге бұл жарыстың, бұл байқаудың ережесі келген күннен бастап, қолыма тиген күннен бастап, ең бірінші мен оқушыны таңдауға кірістім. Яғни 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып оқушыларының арасында өткен жатқан жарыс болғандықтан мен өзім 6-ші сыныптарға беремін. Сосын 6-ші сыныптағы оқушыларынан Аяруды таңдадым. Аярумен сөйлестім, жеке Аяруға ережесімен таныстырдым. Содан кейін, сосын ол келісімін бергеннен кейін әрине біздер дайындықты бастап кеттік. Жаңа айтып кеткендей, Гүлназ апай бізде деген положенияда 20 өлең болған тұғын. Сол 20 өлеңді ол қарапайым өлеңдер емес, бір өлеңі 33 шумақтан тұратын, бір өлеңі 25 шумақтан тұратын. Күрделі өлеңдер. Күрделі, ірі-ірі өлеңдер болған. Сол өлеңдерді жаттауға бізге бір ай уақыт кетті. Мен қаңтардың 30-ында оған өлеңдердің тізімін шығарып бердім, түгел дайындап бердім. Ол күніне бір өлеңнен, жұмасына 4 өлеңнен, 3 өлеңнен солай жаттап, ең соңында 20 өлеңді жаттап бітірдік. Бірінші өлеңді жаттауға көңіл аудардық та. Ол жаттап болғаннан кейін екінші туры бар ғой. Оның екінші турында ақынның өмір жолымен танысу, ақынның шығармашылығымен танысу, яғни оның өміріне қатысты түгел сұрақтар бойынша кітаптармен жұмыстандық, интернет көзімен жұмыстандық, түгел конспектілеп дайындап алдық. Одан кейін үшінші туры бар. Үшінші турда, яғни сол үзінділер жаңағы ұсынылған 20 өлеңнің ішінен түсініксіз, немесе оқырманға бірден түсіне ұғыла бермейтін сөздермен жұмыстану арқылы біздер сөздікпен жұмыстар жүргіздік. Сосын оған түсініксіз сөздерді түсіндірдім, жаттаттым. Содан кейін барып біздер үзінділерге назар аудардық. Яғни бізге келетін үзінді бойынша ол қандай мағынаны білдіреді, өлеңнің мағынасын ашу, мәнін ашу бойынша жұмыстанып, ең соңында барлық нәтижені жеткеннен кейін барып қалалық деңгейге қатыстық. Қалалықта бірінші орын алды, қалалықта үш оқушы үздік атанып облыстық деңгейге өтті, облыстық деңгейде бас жүлде алып, республиканский деңгейге осылай шыққан болатын. Бәрекелді. Жаңа енді өзіңіз айтып жатырсыздар ғой, негізі Шәкәрімнің өлеңдері я күрделі, тіпті оқушы түгіл ересек адам, жалпы әдебиетті түсінбейтін ересек адамдар не мағына жатқанын білмеуі мүмкін. Не себепті 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып оқушылары таңдалды деп ойлайсыз осыған? Иә, ондай сұрақты біз қойдық ұйымдастырушыларға, жаңа өз тарапымыздан сондай қарсылық білдірген болды, қиын деген жаңа әңгімелер әртүрлі айтылды. Енді әр оқушысын ұстазы жаңа уайымдайтыны рас, тақымын қысып. Бірақ та оны жаңа айтып өткен өзіндік себептері бар екен. Ең бірінші жаңа балаларымызға керемет жақсы құнды сыйлықтармен күтеді екен, сондықтан да сондай талаптар қойылған. Одан кейін дәл осы жаңағы жас кезеңіндегі оқушылар, яғни 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып, 8-ші сынып арасындағы олардың жаңағы жады қабілеті, жаттау қабілеттері жоғары екен. Олар жаңағы тез қағып алады, тез үйренеді, тез жаттап алады деген сондай мақсатта жаңа сенімді болған екен. Олардың да енді сенімін ақтады. Шынында да олар өз жас ережелеріне сай жаттап, бәрі өз өнерлерін, жаңа қабілеттерін қалың жұртшылық алдында көрсете алды. Керемет. Енші Аяру, өзің айта кетсең, жалпы байқау жөнінде әсеріңмен бөлісе отыр. Сонымен қатар енді Аяруға да қоя кетейік. Шәкәрім атамыздың өлеңдерін жатқа оқып, осылай халық алдына шығып орындау саған қиын болмады ма? Шәкәрім Құдайбердіұлы атамыздың өлеңдері осы терең мағынаға толы. Оның өлеңдерін ең алдымен түсіне білу керек, одан кейін барып жаттап, оның терең мағынасымен танысу шарт. Мен осыдан бөлек көп атамыздың өлеңдерін оқып, олардың терең мағынасымен түсінген болатынмын. Осы Шәкәрім оқулары байқауында Шәкәрім атамыздың өлеңдерін оқып, өнер көрсету мен үшін үлкен құрмет болып саналды. Жалпы осы байқауға қатысар алдында жүлделі орын алам деген үміт болды ма, сенім болды ма? Ондай сенім болды. Өйткені
менде өзіме сендім. Маған ата-ана, мұғалімім, ұстазым, мектебім үлкен қолда көрсеткен болатын. Ал жалпы 20 өлеңді бір ай көлемінде жаттадық деп жатыр, я? Қиын болған жоқ қой? Аса қиындық тудырған жоқ. Ұстазыңның жаңа көмегімен жеңіл жатталды, я, өлеңдер? Иә. Жақсы. Енді қазылар алқасы жөнінде де сұрай кетейік, иә, осы қалалық байқау болсын, облыстық байқау болсын, жаңа республикалық кезеңде де енді әдебиетті түсінетін, жалпы сөздің қадірін білетін жандар қазылық еткен шығар. Әрине, қалалық бойынша Жандос Хамза, танымал журналист, жаңа әділ қазылықтың құрамында болды, одан кейін Горький атында қалалық кітапхананың басшылары қатынасты. Енді поэзия сөз құдіретіне жақын тұлғалар қатысты, оларды жаңа әділ шешімін беріп, 40-қа жуық қалалық байқаудан өткен оқушылардың ішінен біздің облыстық кітапханаға үш оқушыға жаңа жолдама берді. Біздің кітапханада да қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің белгілі майталман деп айталам, білгір мамандары, яғни ұстаздар әділ қазылық жасады. Магистр Бақытжан Бақтыгүл Ерболатқызы, одан кейін Жас Қайратқызы, кешірім сұраймын, Ажар Сыйыққызы, Құрманғазы атындағы Саз колледжінің белді маманы, білгір маманы деп айтам, айыруда тұрған жаңа бойындағы қабілетті, ұшқынды, олар да сенімді болды, оның жүлделі орындардың біріне ілігетінін сенімді болды. Байқады, ұстаз ретінде, ана ретінде, балада бір болады ғой қабілет, соның бәрі, оның дикциясында, оның мәнерінде, бәрі жаңа үндесіп жатты, тек қана ол жаттап қойған жоқ, ол тағы да жаңа ұстазының еңбегі, әр жаңа өлеңге, әр сөз тіркесіне оқылатын, баланың түсініп тұрғаны білініп тұр. Тыңдағанда қазір өзіңізде куәсіз боласыз. Кез келген жаңа сіздің алдыңызда тізім болса, кез келген өлең тіпті басынан емес, ортасынан да айта беріңіз, біздің айару жаңа жалғастырып кетеді. Бәрекелді, тамаша. Ендіше жалпы айтып жатыр ғой, осы бойындағы, баланың бойындағы бір ұшқынды, жарықты жандандыру, ол ұстаз үшін бір үлкен жауапкершілік қой, шындығында алдында бір тал шыбық секілді бала тұрады, оны қай жағына қарай иесің, қалай тәрбиелейсің, бала болашақта солай тұлға ретінде қалыптасады, иә. Енді жалпы ұстаз ретінде сіз ұстанатын басты қасиет қандай? Немесе осындай әртүрлі байқаулар, додалар алдында сіз басты құндылық алдыңызға қоятын, баланы қалай дайындайсыз? Сіз үшін не маңызды ұстаз ретінде? Ең басты оқушының бойындағы жауапкершілік маңызды, бұндай байқауларда өткені, бұл өте көлемді шығармалар болғандықтан, ұзақ саны көп шығармалар болғандықтан, оқушының ол неге байқауға жауапкершілікпен қатысқаны маңызды. Өйткені ол басын бір-екеуін жаттап, оны ары қарай соңына дейін жеткізбейтін оқушы болса, сезіндіру керек, иә, жауапкершілікті. Иә, жауапкершілікпен сезіне алмайтын оқушы болса, оны шыны керек қиын болады ондай оқушымен жұмыстану. Негізі енді жалпы алдыңда отырған 25 оқушыны сен уже қай жағынан қай оқушы мысалы біреуінің шығармашылық деңгейі жақсы болады, біреуінің есте сақтау қабілеті жақсы болады, біреуінің деген өз ойын еркін айту, өз ойын эсседе білдіру деген сияқты әртүрлі оқушылардың әртүрлі қабілеттер көрініп жатады. Сол кезде жаттау бойынша болғандықтан бұл ең бірінші мен есте сақтау қабілеттері жақсы жауапкершілігі мықты оқушылардан қарап солардың ішінен таңдаймыз. Сосын оларды бергеннен кейін де ол оқушының енді оқушының аты оқушы, олар арасында бір саябырсып кетеді, арасында бір еркелеп кетеді. Сондай тұстарда оны күнделікті күнде қадағалап отыру ол кезде уже тікелей мұғалімнің несі, жұмысы. Өйткені күнде сен оған жаттауды беріп қана қоймай, оның артынша талабын қойып сұрап отырсаң, күнделікті оқушыда сезініп, нәтижесі жақсы болады. Ең басты енді оқушының бойындағы біздер жетілдіру керек қабілет, және оның ақынның, жазушылардың жалпы шығармашылығымен үндесуге
олардың сол кездегі жазған шығармаларын бойынан өткеруге, өздерінің бойынан сіңіруге ең басты мақсатымыз тек қана ол жарыстамаған орын алып келіп қана қоймай, осы оқушы бұл өлеңдерді өмірлік тәжірибесінде пайдалана алса, немесе өзі соны сезіне отырып қасындағы оқушыларына үлгі бола алса, сондай мақсатты көздейтін мұғалім. Негізі осындай әртүрлі деңгейдегі байқаулар оқушының жалпы тұлға болып қалыптасуына үлкен сеп болатын секілді, себебі сенімділігін де арттырады, иә. Бұл сәтте оқушыға жеңіспен бірге жеңілістің бар екенін де көрсету дұрыс секілді, иә. Барлық жағдайға дайындау керек психологиялық тұрғыда. Ұстаз ретінде сол бағыттарды да қамтитын шығарсыз. Әрине, иә. Ол тек қана оқушыны тек қана бірінші орын алу керексің, сен бас жүлде алу керексің деп не істемейміз оларды. Әрине, оның еңбегін бағалап, оның дайындық деңгейін қарап, сен жүлделі орын алатын қызсың, саған тең келетіндер жоқ деген сияқты мотивацияны беріп отырамыз. Бірақ болмай қалған жағдайда, бір жетпей қалған жағдайда, бір өте бір қиын сұрақтар келіп қалады, кездеспеген, дайындалмаған сұрақтар келіп қалуы мүмкін ғой. Сондай тараптарда оқушы егер білмей қалып, немесе жүлделі орындардың ең биік сатыларынан көрінбей қалып жатса, әрине ол жағынан да біздердің мұғалімдердің оқушыға көрсететін қолдауы өте маңызды. Оқушы оған дайын болып барады, оқушы жан жағынан біліп барады, ол тек қана мен жүйрікпін, мен үздікпін деп бармайды, ол барлық жағдайға да дайын болып барады. Жақсы. Енді айару секілді осы өскелең ұрпақтың осындай әдебиетке, осы әртүрлі біздің ұлы ақындарымыздың өлеңдеріне қызығушылығы жоғары екендігі, енді сізді осындай әртүрлі қоғамдық шаралар болсын, рухани шаралар болсын, осындай керемет рухани шаралардың ұйымдастырушысы ретінде шын қуантатын шығар. Енді сіз қазіргі таңда облыстағы әртүрлі мектептермен, әртүрлі оқушылармен жұмыстанасыз, иә? Қызығушылығы жоғары ғой балалардың әдебиетке деген. Әрине, жаңағы ұстаз әріптесім айтып кетті. Бұл жерде жаңағы белгілі тақырыптарда мәнерлі оқу байқауларын ұйымдастыру, бұл енді ауызша түрде жалпы оқушының бойында жауапкершілік жүктейді. Ол жаңағы мектеп атынан іріктеліп келген оқушы, ол өзінің жаңағы мектебінің мәртебесін көтереді, бізге оқырман ретінде танылады. Біз жалпы поэзияға, құдіретті сөз өнеріне оқушыларды жақсы өте құрметпен қараймыз. Онымен тек қана сол бір байқау кезінде біз жаңағы марапаттап, одан кейін де біздің шығармашылық байланысымыз жалғасын табады. Оның біз қабілетін байқадық. Ол өзінің жаңағы өлеңін жақсы мәнерлеп жатқайтқан оқушы, ода жаңа жүргізушілік дикция қабілетте қалыптасқан. Оны біз келесі жолда жаңағы басқа шақырынан көрсетуге тырысамыз. Сонымен біз жұмыстанамыз, оның жүргізушілік қабілеті, мысалы менің алдағы жоспарларымда көп жаңағы мәнерлеп оқу байқаулары бар, тағы да шығармашылық рухани кештерімізге айырудың керемет жаңа сценариймен жұмыстанып жүргізушілік қабілетінде мен байқадым кітапханашы ретінде. Яғни біз оның тағы да болашақта тағы да тұлға болып қалыптасуына, біз өз тарапымыздан ашылуына біз жаңа ықпал етуге тырысамыз. Жақсы. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде танымдық саз дүкінші уақ бағдарламасы. Бүгінгі студия қонақтарына сіздердің жолдар тілектеріңіз, қояр сауалдарыңыз болса, 8700-028-58-69 нөміріне хат жолдай аласыздар. Немесе тікелей эфирдегі байланыс нөмірі 28-58-69 нөміріне хабарласып, өзіңіздің ақ тілегіңізді жаудыруға мүмкіндігіңіз бар. Ал біз кезекті ән шашу айдарына берейік. Құрметті көрермен, арнадан алыстамаңыздар. Жарқыра баспанымнан жұлдыздай жанып тұрдың.
сүйем деп ақсаңдар да сырымды ақтарғанда күлі боп тұрды бізге бақтарғанда сен күлсең арайлана гүлденген бар айнала өзіңсіз өмір кешем қалай ғана сен менің жас шағымнан жарқыра баспанымнан жұлдыздай жарым қыздай жұлдыздай жұлдыздай Құрметті көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күнші уақ бағдарламасы. Біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта керемет республикалық шәкәрім оқуларынан жүлделі болған оқушымыз осы бір байқаудың ұйымдастырушысымен және өзінің ұстазымен келіп отыр. Енді ендіше аяру, сені сөзге тарта отырайық. Жаңа өзіңіз де айтып отырсыз, осы шәкәрім атамыздың 20 өлеңі жаттауға берілген еді деп 20 өлеңін мүдірмей жаттап осы жүлделі екінші орын иегері атандың. Ендіше осы бір 20 өлеңнің ішінен өзіңе бір ерекше ұнағаны бар ма? Несімен ұнады? Маған осы шәкәрім атамыздың 20 өлеңінің ішінде «Адамдық борышың» деген өлеңі ерекше әсер еткен болатын. Жалпы шәкәрім атамыз өзі осы өмірлік жолын, түзу жолын таңдаумен болған болатын. Және осы түзу жолды іздеуде, ізденісте, ол адамдарға, халыққа, осы өмірдегі парызын, кредосын, кредосы туралы айтып кеткен болатын, оның өмірдегі мақсаттарын, барлығын тап-тұйнақтай қылып тізіп айтып берген болатын. Осы «Адамдық борышың» деген өлеңді оқығаннан кейін мен осы шәкәрім атамыздың айтып кеткен мақсаттарын, парыздарын, міндеттерін өмірлік кредома айналдырған болатынмын. Бәрекелді. Енді ұстазым да жалпы осы байқаудың ұйымдастырушысы да айтып жатыр. 20 өлеңнің кез келгенін сұрасаң да мүдірмей жатқа және мәнерлеп нақышына келтіріп орындап береді деп. Ендіше біз тексеріп көрейік, иә? Менде шәкәрім атамыздың бір-екі өлеңдерін білетін едім. Ендіше саған тақырыбын айтсам, өзің жалғастырып кетесің ғой. Иә. Жақсы. Адамдық борышың туралы керемет айтып жатыр ғой. Өзіңнің сүйікті өлеңіңнен бастайық ендіше. Адамдық борышыңнан үзінді оқып берсең, егер ұзақ болып жатса. Адамдық борышың, халқыңа еңбек қыл. Ақ жолдан айнымай арсақ та оны біл. Талаптан да біліммен өнер үйрен. Білімсіз, өнерсіз болады ақыл тұл. Мақтанға салынба мансаптың тағы үшін. Нәпсіңе билетпе басыңның бағы үшін. Өміріңді сарп қыл өлгеніңше. Жобатап жол көрсет келешек қам үшін. Қайтадан қайрылып қауымға келмейсің. Барыңды, нәріңді тірлікте бергейсің. Ғибрат алар артыңнан іс қалдырсаң, шын бақыт осынық мәңгілік өлмейсің. Бәрекелді. Тамаша. Енді талап пен ақыл деген өлең. Талап пен ақыл. Талап деген бір жүйрік тұлпарсынды. Бабын таппай мінгенді қылар жынды. Тау қарама басыңды тас қарама. Ал енді оған кісі қайтып мінді. Талап шапса ақылға мініп алып.
жақсы жаман бәріне бірдей салып. Аны ғақыл адымын аштырмайды, еш нәрседен құтылмас жетпей қалып. Талап деген ұндын мейін телемек, ойға алып қызыққан қылсам демек. Ол осы орайлы ма, орайсыз ба, ойланып, оны ақылға салса керек. Келді кетті. Келді кетті, толды семді, өзгеленді бұлғалам. Туды өлді, жанды сөнді, өршіп өнді қайтадан. Дөңгелеткен, өңгелеткен, түк білімсіз күшпеген. Тіпті мінсіз, кемшіліксіз, есті қылған іспекен. Жан дегене мүлдеулеме, шын жоғалып сөнеме. Дене жөндеп, жоғары өрлеп, тағы мен деп келеме. Ендіше әрғарай ұстаз жалғастырсын, е? Тағы қандай өлеңдерді жасырасыз? Қалай сынайық тағы да, шәкіртіңізді? Жасымнан жетік білдім түрік тілін. Жасымнан жетік білдім түрік тілін. Сол тілге аударылған барлық білім. Ерінбей еңбек етті менбек жанды. Жарқырап, қараңғыдан туып күнім. Оятқан мені ерте шығыштыры. Айнадай айқын болды әлем сыры. Талпынып орыс тілін үйренумен, надандықтың тазарып кетті кірі. Танбаймын, шәкірдімін Толстойдың. Алдампас арам сопы кәпір қойдың. Жанымен сүйді әділет ардың жолын, сондықтан ол есі терең ойдың. Мақтау мен сөгіс. Мақтау мен сөгіс. Біреу сені мақтаса қуанасың, жамандаса жабырқап суаласың. Мақтаған кім, сөккен кім ондасың жоқ, бәрібір сен де елірме дуанасың. Дос мақтаса не пайда онан саған, душпан көрсе не кемдік көрдің жаман. Шын сөзбенен мақтаса я боқтаса, мақтау пайда зиян ба жамандаған. Терезеден түсіп. Күн аязда терезеге, неше түрлі гүл түсер. Сонша деміз түстінеге, кім түсірді ой жібер. Нысабың мен ойласаң сен, істе алма сон адам. Ең адамның шеберінен, соны салған жан шебер. Ең қысқа өлең айтып бере ғой жаңа ең соңғы. Малды аяулы, жанды аяулы болса егер. Малды аяма, жаның үшін малды сат. Жанды аяулы, жарды аяулы болса егер. Жанды аяма, жарың үшін жанды сат. Бәрекелді. Тамаша. Ендіше айтып жатыр ғой, бұл тек қана өлең жарыс емес, иә? Сонымен қатар Шәкәрім атамыздың өмірін, өлеңдерінде кездескен әртүрлі архаизмдерді, көне сөздердің мағынасын білдіп. Қандай мағына білдің? Қандай сөздер бар қазір айталасың? Иә, осы 20 өлең ішінен көптеген Шәкәрім атамыздың қолданған өлеңдері, сөздері болған болатын. Осының ішінен ол ұндын, таза ақыл, әділ жүрек деген сөздерді қолданып кеткен болатын. Әділ жүрек дегеніміз, ол Шәкәрім атамыз осы сөзбен әділ таза ақылға толы жүрегің таза деген мағынаны білдірген болатын. Ал таза ақыл дегеніміз еш алдаусыз шын осы терең білетін ақыл деп түсіндіріп кеткен болатын. Ұндын деген. Ұндын ол ниет, бұйғыл деген мағынаны. Ынсап деген ол қанағат, рахым ету дегенді білдіреді. Тағы қандай сөздер саған осындай сөздермен жұмыстанды? Сонымен қатар мақсұт деген ол өмірдегі мақсатың, парызың дегенді білдіреді. Ал борыш дегеніміз ол өмірдегі кредо деп те айтуға болады. Бәрекелді, тамаша. Тіпті өлеңді жаттап қана қоймай, оның мағынасын айшықтап керемет орындап берді. Өте лайықты жүлде, тіпті бас жүлдеге лайық па деп ойлап қалдым өзім енді шындығында. Енді сіз жаңа айта кеттіңіз ғой, бұл 5-ші, 6-ші, 7-ші сынып оқушылары болғанмен, оның жүлдесі де арнайы дайындалған сыйлықтары да жақсы болды деп. Қандай сыйлықтар табысталды? Иә, соны айттым, өзіндік себебі бар, неге сондай қатаң талап қойылды, оның бірден бір себебі мотивация болып тұр. Мотивация, жаңа балаларға ынталандыру ретінде керемет қомақты жаңа сыйлықтар берілді барлық қатысушыларға. Әр өңірден келген, оған Семей қаласындағы Адалас компаниясының жаңа атқарушы директоры Ермек Мырза өзі зайыбымен келіп, өзінің жаңағы демеуші ретінде ағалық сөзін айтып, алғы сөзін айтып, балаларға жаңағы республикалық кезеңдегі ең сөз алып, балаларға сәтті сапар тіледі. Соңында салтанатты түрде балаларымызға, ұстаздарына қомақты сыйлықтар табыстады. Әрине ол балалар үшін үлкен сыйлық. Ондай балалар енді табыс көзін келмейді ғой, олардың жас ерекшелігі келмейді, еңбек етпейді дей тұрғанмен, балаларға үлкен жаңағы сол себептен де балалардан жаңа көп талап етілген екен.
оның артында қомақты қаржы сыйлық тұр екен. Сондықтан да енді біздің ұстаз ретінде жаңағы марапат алды, сыйлық алған екенсіз, төсбелгі алды. Аха, Мұхтар Өзіп өзі толықтырып айтып береді, аха, толықтыра кетсеңіз. Жаңа жеңімпаз оқушымыз, яғни Аяруға ұялы телефон берді, сыйлыққа және жетекшісіне маған құлаққап берді. Және өзіме ұлттық кітапхананың атынан алғыс хат, жеңімпаз оқушы дайындаған үшін және Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына арналған төсбелгімен марапаттады. Сосын оқушыға сонымен қоса оқушыға түрлі қалалықта да жаңағы облыстық деңгейлерде де кітап сыйлыққа тартқан болатын және республикалық деңгейде де кітап сыйлады. Өте бас жүлдеге ноутбук сыйланды, бірінші орында ұялы телефон сыйланды. Өте бір көп ауқымды ақшаны қамтыған байқау болды негізі. Миллион теңгеге. Сондай Атымтай Жомарт жаңағы мырза Ермек сондай кеңдік танытты. Мынандай алмағайып заманда кішкентай балалардың өлең оқыған үшін мынандай қомақты дарынды бағалап, дарынды балаларды бағалап, қасиетті кітапты құрметтеп, поэзияны құрметтеген біз шексіз алғысымызды білдірдік. Өте ризамыз. Сондай біздің өңірде де сондай Атымтай Жомарт ел ағалары, азаматтар қолдаса, біздің балаларымызды жас өскінді қуанар едік, риза болдық, жақсы көңіл күймен келдік. Елді ол үлкен бұл жерде шығармашылық байланыс, біздің тарапымыздан да, ата-аналар тарапынан қай жағынан да бір ауызбіршілік болды. Ортақ мүдде болды бізде, жеңіске деген ұмтылысымыз болды, соның бәрін біз өз ойымыздан шықты деп ойлаймын. Республикалық 2000 баланың ішінен екінші орынға ие болу ол үлкен еңбек. Тамаша. Ендіше Айырудан бөлекте тағы шәкірттеріңіз бар екендігі мәлім. Ендіше сол жандардың да бағындырған белестері көп шығар. Иә, әрине. Осы жақындағана Хамза Есенжановтың 125 жылдығына орай Хамза Есенжанов кітапханасында байқау ұйымдастырылған болатын. Хамза оқулары. Сонда оқушым, 7-ші асының оқушысы Ереже Пасема, Мариям Хакімжанованың өлеңін оқып, жүлделі бірінші орын алды. Одан бөлекте және тек қана мәнерлі оқу байқаулары ғана емес, мәнерлі байқауынан оқушыларым жүлдесіз қайтпайды. Ал жақын ең үздік жетістік ретінде айталам. 6-шы сыныптағы тағы бір оқушым, Нұрлан Дария деген оқушы, қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша қалалық олимпиададан бірінші орын алды, және облыстық олимпиададан да бірінші орын алды, соның облыстық деңгейінен енді республикалық деңгейін күтіп отырмыз. Республикалық деңгейде де жүлделі орыннан көрінеді деген сенімдеміз, үміттеміз. Мүмкін бірінші орын алар, иә? Ауызыңызға салып тұрған шығар. Енді сіздің мектептен осындай белсенді үздік оқушылардың шығуы бұл ұжымға да байланысты ғой, иә? Ұжымның қолдауы десек болады ғой. Осы орайда мектеп ұжымының қазір басшысы Айча Мақсотқызына және Жанат Жолдасбайқызына, Әлия Жарқынқызына, Гүлдана Сайлауқызына өте алғысымды білдірем, үлкен алғысымды. Осы оқушыны жаңа бас қаламызға, жарысқа апарып, республикалық деңгейге жіберіп, қолдау көрсетіп, үнемі хабарласып, байланыста отырған осындай ұжымдастарымның жалпы барына үлкен мәртебе ретінде айталам, өйткені 41-ші мектеп лицейі қаладағы белді мектептердің бірі болып саналады бүгінгі таңда. Бәрекелді, жақсы. Енді Хамза Есенжановтың 115 жылдығы деп жатыр. Осы орайда сіздің кітапханада көптеген шаралар ұйымдастырылмақ, иә, болашақта. Сонымен қатар тағы қандай мағыналы шаралар ұйымдастырғалы жатырсыздар? Жоспарларға тоқтала кетсеңіз. Биылғы жылды біз заңғар жазушы Қайсар қаламгердің 115 жылдығына орай Хамза жылы деп атадық. Біз жыл басынан жаңа ауқымды әртүрлі форматта республикалық халықаралық деңгейде конференциялар, жаңа танымдық материалдарға толы үлкен ауқымды мәдени шараларды біз бастап кеттік. Енді күні кеше осы аптада сәрсенбінің сәтті күні Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияда Арманның үндеседі Ақжайықтың деген атауымен барлық зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен жазушының
тума туыстарының қатысуымен, біздің өнер қайраткерлерінің қатысуымен әдеби сазды кеш өтеді. Яғни онда Хамзаға арнаған тереңірек зерделеп осындай байқаулардан жүлделі орын алған оқушыларымыз қатысады, көрініспен Хамза хаттарын оқитын болады. Біздің жұлдыздарымыз ән арнайтын болады, сол дәуірдегі шырқалған әндер. Жалпы ұлықтау кеші болады. Он сәрсенбі күні, 12-ші сәуір күні, одан кейін түске дейін біздің тапқанамызда жастар форум өтеді. Онда да біздің Қайсар қаламгерді дәріптеуге арналған үлкен жастар арасында шығармашылық байқа өтетін болады. Яғни біз жыл аяғына дейін сары өмірде өзінің туған жерінде біз дәріптеп, терең зерделеп, насихаттайтын боламыз. Кітапханамыздың құрметті есімін алып отырған тағдырлы жазушыны біз насихаттаудан, оны дәріптеуден ешқашан талмаймыз, насихаттау үстіндеміз. Жақсы, тамаша. Ендіше сіздерге өздерінің ақ тілектерін арнап жатқан көрермендеріміз де бар екен. Енді оқи кетейін. Талантты ұстаз, талантты шәкірт деген қағиданы дәлелдеп жүрген Гүлдария Ермекқызы. Қай байқауға қатысса да оқушылары бас жүлде бірінші орынды алады. Қандай деңгейдегі байқау, олимпиада, оқулар болмасын. Өзі де оқушылары да шығармашыл, озық ойлы, креативті, еңбекқор, айару да жан жақты. Бірақ бойындағы талантты ашқан Гүлдария Ермекқызы. Биіктерден көріне беріңіздер. Алар асуларыңыз көп болсын. Нөмірі 41-ші мектеп лицейінің орыс тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Бибігүл Демеуқызы осылайша керемет сіздерге қолдауын білдіріп жатыр. Бәрекелді. Қайырлы күн баршаңызға, күндеріңізге сәттілік тілеймін. Менің есімім Зарина, Әміртай Айарудың анасымын дейді. Ең алғаш білім нәрімен сусындатып, үздік шәкірттер тәрбиелеп келе жатқан нөмірі 41-ші мектеп лицейінің басшылары мен ұстаздарына, сынып жетекшісі Асия Есенаман қызына, сайысқа дайындап, басы қасында жүріп қолдау көрсеткен қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Қуанышқалиева Гүлдария Ермекқызына алғыс білдіргім келеді. Орал қаласындағы кітапхана, қалалық кітапхана, Астана қаласында ұлттық академиялық кітапхана ұжымына үлкен алғыс, бүгінгі бағдарламаға шақырған Күншуақ бағдарламасының ұжымына шығармашылық табыс алғыс білдіре отырып, барша мұсылман қауымының қасиетті Рамазан айымен құттықтаймын деп керемет тілегін жаудырған екен. Анасы да осылайша бізді тамашалап, қызына қолдау білдіріп жатыр. Сәлеметсіздер ме? Сәлем Айару дейді. Сенің орын алып түрлі жетістіктерге жеткеніңді естіген кезде біз өте қуанамыз. Саған айтар ақ тілегіміз бар. Тек биіктерден көрініп, ұстазың Гүлдария Ермекқызының үмітін ақтап жүр. Біз сені әрдайым қолдап жүретінімізді ұмытпа. Біз сені жақсы көреміз. Құрбыларың Дария мен Айша осылайша керемет тілегін арнапты. Қандай тамаша? Және Айаруға сауалын жолдап жатқан көрермен бар екен. Оқи кетейін. Қайырлы күн Күншуақ бағдарламасы Айару болашақта кім болғысы келеді екен деп сұрақ қойыпты. Енді арман мақсаттарымен бөлісе отыр Айару. Мен осы болашақта журналист, жүргізуші болуды армандап отырмын. Тамаша. Осы жолда түрлі-түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындарды алу менің мақсатым. Сонымен қатар осы журналист болу үшін дикция, даусымды қадағалап, өзім осы жетілдіргім келеді. Болашақта да осы сіз сияқты, басқа да танымал журналистер сияқты танымал болып, тере бағдарламалардың жүргізуші болу менің арманым. Бәрекелді, арманың орындалсын, мақсатыңа жеттік тілек білдіргіміз келеді. Қолынан келетін сияқты, Айарудың. Бәрекелді, тағы тілектер бар, оқи кетейін. Қайырлы күн Күншуақ бағдарламасы, нөмірі 41-ші мектеп лицейінің ұстазы Гүлдария Ермекқызы мен 6-ші А сынып оқушысы Әміртай Айару бүгін сіздерде қонақта. Осындай керемет ұстаздан тәлім тәрбие алған Айару қызымыз бақытты. Айару өте алғыр, тәрбиелі, білімді оқушы. Алда әлі талай асуларды бағындыратына біз сенеміз. Ұстазы екеуі жеңісімен құттықтағымыз келеді. Әрдайым бала жанынан табылатын, мектеппен бірлесе жұмыс жасайтын ата-аналарымыз көп болсын. Алғыс айтамыз игі тілекпен 6-ші А сынып оқушылары мен сынып жетекшісі Асия Есенаман қызы осылайша өзінің ақ тілегін жаудырыпты. Бәрекелді. Тағы да тілектер келуде, ендіше оқи кетейін.
Қайырлы күн күншуақ бағдарламасы өте танымдық, рухани бағыттағы сұхбат болып жатыр. Осындай керемет байқауларды ұйымдастырып жүрген облыстық Хамза Есінжанов атындағы кітапханаға алғысымызды білдіргім келеді. Бізде осы кітапханамен ылғида байланыстамыз. Осындай түрлі дарынды шәкірттерінің бойындағы талантты қалың көрерменге жария ететін, оның рухани шығармашылығын дамытатын байқауларыңыз көп болсын деп тілек білдіргіміз келеді деп осылайша керемет тілегін арнаған екен бүгінгі көрермен. Тілектерлегі шындығында өте көп, тағы бір тілекті оқи кетейін. Қайырлы күн күншуақ бағдарламасы, ұстазы мұқтының ұстанымы мұқты деген қазақ өте жақсы айта кеткен ғой. Бүгінгі студияда осы бір дәлел болып отыр. Керемет шәкірт өзінің ұстазымен келіп, жетістіктермен бөлісіп отырған екен, талаптарыңа нұр жаусын. Осындай бұл байқау тек қана республикалық деңгейдегі бастамасы болсын. Әлі де сені аяру үлкен байқаулардан көрейік. Келесіде бас жүлде иегері атан армандарың орындалсын, жолың ашық болсын. Тек қана сәттілік тілейміз деп осылайша өзінің тілегін жолдаған көрермен бар екен. Біз де осы ақ тілектерлегіне қосыламыз. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгін күншуақ хабарына келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Хамза Есінжанов кітапханасына үлкен рахмет. Осындай алдағы жоспарланған шаралар, байқаулар жоғары деңгейде жүзеге ассын деп тілек білдіргіміз келеді. Сіздердің де осылай ұстаз ретінде биік белестерді бағындыратын, атыңызды жалпы күллі қазаққа жария қылатын шәкірттеріңіз көп болсын. Ал аяруға енді биік белестерді бағындыра бер деп тілек білдіргіміз келеді. Арман мақсаттары орындалсын, талабына нұр жаусын. Көп-көп рахмет сіздерге келіп, осындай керемет жаңалықпен бөліскендеріңізге. Құрметті студия қонақтары, көрермендер, күншуақ хабарының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Жан тәніңіз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман, есен болыңыздар.